Оқу жылы басталғаннан бері жол көлік оқиғасына ұшырап жарақат алған оқушылардың саны артқан. Бұл туралы облыстық көпбейінді балалар ауруханасының дәрігерлері айтты. Ақылаттылардың сөздерінше әсіресе көлік қаққан жеткіншектердің емделіп шығуына біраз уақыт қажет. Осы орайда дәрігерлер жасөспірімдерге жолда қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтап абай болу қажеттігін ескертуде. Қала тұрғыны Алихан Рахиевтің жасы 11-де. 5-ші сынып оқушысы жаңа оқу жылының 1-ші аптасында ауыр жарақат алып, ауруханаға түскен. Айтуынша өзіліс кезінде асханадан су ішіп келе жатқанда, баспалдақпен көтеріле бергенде, аяғы тайып кетіп, жерге оңбай құлапты. Алиханның жамбасы сынған. Мұнда уже бір жұма жатырмын. Қашан үйге апаратын өзім білмеймін. Мектепке барғым келеді. Достармен ойнауға. Жақсы сабақты оқуға. Ержанат Көкежановқа да оқу уақытын амалсыздан ем алумен өткізуіне тура келді. Ол Новоишимка ауылындағы мектепте білім алады. 14 жасағы оқушының мұнда жатқанына бір аптаға жуық уақыт өткен екен. Жеткіншек сабақтан соң сыныптастарымен ойнауға далаға шыққанын айтты. Кейін досы екеуі скутермен жол бойына шыққан кезде кенет алдарынан көлік шығып, қағып кеткен. Ауруханада көзін аша салысымен Ержанат бір нәрсені жүрегі сезгендіктен бе? Бірден жолдасын іздеген. Жақындарынан досының апат орнында көз жұмғанын естіпті. Едім. Көше қиылысына жеткен кезде ол жердегі бағдаршамның жұмыс істемейтінін байқадым. Кейін рөлдегі досымнан скутердің жылдамдығын азайтуын сұрадым. Жылдамдықты тежей бергенде алдымыздан жеңіл автомобиль шығып, бізді қағып кетті. Барлығы соншалықты тез орын алғандықтан бастапқыда не болғанын түсінбей қалдым. Ақ халатты абзал жандардың сөзінше, күз айларында ауруханаға жол апатына ұшыраған балалар жиі түседі. Оларды емдеп жазу біраз уақытты талап етеді. Өйткені темір тұлпардың соққысы қаншалықты қатты болса, адам өміріне келетін қауіпте соншалықты жоғарылай беретін көрінеді. Жол транспорттық травматизмнен көбінесе мынау бас миын жарақаты, омыртқаның, жамбас сүйектерінің, қол аяқ сүйектерінің сынуымен келеді. Және ішкі мүшелерінің жарақатымен. Бұл жағдайда әрине алатын және берілетін медициналық көмек өте күрделі болады. Өйткені бұл балалар бастап кезде түскен кезде ауыр жағдайда болады. Реанимацияда болса, кейін жалпы жағдайы жақсарғаннан кейін бөлімшеге аударылған балалар болды. Мамандар әсіресе оқушыларды мұқият қадағалау керек екенін айтты. Ата-аналар қауымы балаларын мектепке жібермес бұрын жолда жүру ережелерін еске салып отыру қажеттігін тілге тиек етті. Бүкіл балалар оқу жылы басталғаннан кейін бір айтатынымыз, олардың барлығын ата-анасы қарап, жолдан өту ережесін үйрету керек. Қалай жүру керек, қай жерден дұрыс жерден белгілер бойынша өту керек. Оқудан кейін, сабақтан кейін ойнаған кезде абай болуын, аса бір-бірін қызықтыратын ойындар көп қой енді. Сол қауіп қатерлі жерден сақтап, дұрыс жүріп, дұрыс қарап, соның барлығын үйрету керек болады. Жалпы жыл басынан бері облыстық көпбейінді балалар ауруханасына 6,5-нан астам бала келіп түскен. Олардың 8-і жол апатына тап болғандар екен. Ал оның 4-еуі жарақатының жеңілдігіне байланысты үйлеріне жіберіліпті. Жағдайы нашарлау деп саналған қалғандары ауруханада жатып емделіп шыққан. Маржан Қасымбек, Даниил Тарасов, муниципалдық телеарна.